Армысыздар, ардақты ағайын, қымбатты телекөрермендер. Арайлап атқан таңдарыңыз жағымды жаңалықтарға толы болсын деген ақ ниетпен бағдарламамызды бастаймыз. Әннің де естісі бар, есері бар, тыңдаушының құлағын кесері бар. Ақылдының сөзіндей ойлы күйлі, тыңдағанда көңілдің өсері бар. Иә, рас, бүгінгі өмірімізде Абай атамыз айтқандай, есті тамылжи төгілген әсем әуендер де, сонымен қатар көңілге қонымсыз, жағымсыз музыкасы бар әуендер де бар. Иә, дегенмен де бүгінгі біздің бағдарламада ұйқысынан жаңа оянған қалың көрерменге көңілді көтерер, серпілтер әсем әнді жолдайтын боламыз, қабыл алыңыздар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам.
Мінекі қадырменді көрермендер, әсем ән тыңдап бір сергіп алдық. Ендеше бағдарламамызды онан әрі жалғастырамыз. Атқан таңдарыңыз берекелі, мерекелі болсын. Құрметті көрермен, бүгінгі күні қандай айтулы маңызды оқиғалар орын алды екен, атаулы күн айдарынан толығырақ білейік. Осыдан 26 жыл бұрын Австрия мемлекеті Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін мойындады. Бүгін дүниежүзілік діндер күні жыл сайын қаңтар айының 3-ші аптасында атап өтіледі. Бұл күнді атап өтудің бастамашысы Бахай дінін ұстанушылар болған. Алайда кейіннен оны барлық діндердің өкілдері мерекеге айналдырған. Алғаш рет 1950 жылы ақыштың Бахайлар ұлттық рухани ассамблеясының бастамасымен атап өтілді. Ал бұдан 26 жыл бұрын сөздің пірі Сүйінбай атты жаңа ғылыми танымдық телефильм жарық көрді. Бұдан 25 жыл бұрын 18 қаңтарда Алматыдағы кино үйінде Талғат Теменовтың «Қызғыш құсатты» көркем фильмінің премьерасы өтті. Бұдан 19 жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Астанадағы Мирас халықаралық Қазақстан-Америка мектебінің іргетасын қалау рәсіміне қатысты. 4 жыл бұрын Арселор Метал компаниясының Сауд Арабиясында құбырлар шығаратын алғашқы зауыт іске қосылды. Джубайл индустриялық аймағындағы кәсіпорын жылына 600 мың тонна өнім шығарады. Бұдан 54 жыл бұрын америкалық дәрігер АқШ Конгресін темекі шығаратын компанияларды қорап сыртына темекі тарту сіздің денсаулығыңызға зиянды деген ескерту енгізуге міндеттеуге шақырды. Осыдан 113 жыл бұрын атақты актер Бабочкин Борис Андреевич дүниеге келді. Сонымен қатар бұдан 71 жыл бұрын жапон актері және кинорежиссері Такешин Китано дүниеге келді. Ал 56 жыл бұрын кеңестік Ресей мен Грузияның халық артисі Гевердицели Тамара Михайловна дүниеге келді. Ақындық өнер ата-бабаларымыздан қалған тарихи құндылық. Бүгінгі таңда осы өнерді жандарына серік еткен Жансая Мусина, Мэлс Қосымбаев, Талғат Мұқисынды ақындарымыздың есімі елге танымал. Ал бүгінде олардың ізін жалғастырушы өңірімізде жас ақындарымызда жетерлік. Солардың бірі ақын қыз Шолпан Мұқанова бізде бүгін қонақта. Есбол студиямыз дайын ба? Қонақ жайғасты ма? Ақбаян, Шолпан қонақжай студиямызға келіп жайғасты, өзіңді күтудеміз. Ал бүгінгі біздің студиямыздың қонағы жас ақын Шолпан Мұқан. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Шолпан, студиямызға қош келдің, таңғы көңілің қалай? Жақсы, өте керемет. Әрине осындай хабарға келген соң, міндетті түрде көңілді келеміз. Тамаша. Шолпан, енді сұхбатымызды бірден бастайық. Енді сіз әдебиет пен мәдениеттің ордасы саналатын өнер әлемінде жүрсіз. Бұл әлем сізге несімен ұнайды? Ең біріншіден, әрине ол өзінің сыршылдығымен, кей кездер болатын өзінің қиындығымен, және әрине қуанышымен, өстіп, халықтың бір махаббатына бөленетін, ол да бір өзінше ерекше ыстық. Сондықтан өнер әлемі ол бір жағынан қиын болған, мен де сонысымен де оңай ол. Сондықтан өнер әлемі, соның ішінде ақындық әлемі бір оның да бір үлкен саласы, ол да және көбіне көп қиын түрі деп болады. Енді поэзияның ішінде қай бағытына жаны жақын? Енді лирикалық поэзия. Қазір көбіне лирикалық поэзия шығар. Енді әр жастың өзінің бір поэзиясы болады ғой. Мүмкін келе-келе бір философиялық, әлде болмаса бір парализммен жырлайтын шығармыз, бірақ қазір сол лириканың ар жақ бер жақ. Енді Шолпан, өзіңді бір қатар байқаулардан жеңімпаз ретінде де білеміз. Бұған деген негізі көп еңбекті Ақберен жас ақындар мектебі сіңірген болар, осы мектеп жөнінде айта өтсеңіз. Енді бұл мектепке мен 8 жасымнан бастап келдім. Бүкіл балалық шағым өтті деуге де болады. Әрине жетекшіміз Қуаныш Талаптай Масылы осы әр келген баланы қарап, өлеңдерін өңдеп, жалпы өлеңге деген бір түсінік қалыптастырып, жолымыз ашып жатыр. Әрине сол үшін көп-көп рахметімізді айтамыз. Енді мектеп дегенде бір кәдімгі бір мектеп деп бәрі бір партада отырып, енді олай емес. Әрине еркін форматта әр ақын, әр адам өзінің бір ойын толғандырған мәселесін айтып, сонымен арқа жарқа болып бір аптасына бір рет жиналып тұрамыз. Түсінікті. Енді өлең адамның көңіл күйінің көшірмесі деп жатады көбі. Бірақ ақындар көп нәрсені қолдан жасайды ғой жалпы. Жыр жолдарыңыздың көңіл күйіңізге қатысы бола ма? Әрине. Көп жыр жолдарым осы
өзімен жасалып тұрыпты, ішкі сезімнен жасалған. Сондықтан, бірақ енді әр кезде әр қалай ғой, мысалы, ақындар өз қолымен көп нәрсе қосады, ол енді өлеңнің бір дәмін келтіру үшін көп солай істейді, бірақ негізінен енді сезімге құралған өлең ол жүректен шыққандықтан жүрекке әсерлі жетеді ғой. Әрине. Енді бүгінгі қазақ поэзиясында өзіңізге үлгі тұтар ақын бар ма? Әрине, ең біріншіден жаңа айтып кеткен менің ұстазым Талап Таймасұлы, ол әрқашанда үлгі тұтамын оны, және қазіргі таңда енді Маралтай өлеңдерін жақсы көріп оқимын, және жас ақындардан осы өзіміздің өңірден шыққан Талғат Мұқиды, және Шерхан Талап жақсы өлеңдері ұнайды. Жақсылықпен оқимын, жақсы көңілмен. Осылардан үлгі аласыз. Енді бүгінде Шолпан интернет ақыны деген тіркес пайда болды. Жалпы ақындар өздерінің өлеңін интернетке таратып, интернет арқылы оқырмандарына жеткізіп жатыр. Енді сіздің де жаста болса оқырманыңыз бар шығар, әлеуметтік желілерде болмаса тағы бір сайттарда жіберіп тұрасыз ба өлеңдеріңізді? Қалай қарайсыз жалпы? Мен былай жақсы да жаман да қараймын, бірақ мен өзім ондай нәрсеге жоқпын. Көп таратып, олай әсіресе әлеуметтік желіде ондай көп таратпаймын. Бірден кітап қылып басып шығарасыз. Негізі қазір танымал болудың бірден бір жолы көрсеткіші ол әлеуметтік желі ғой. Неге айналыспасқа осы іспен? Уақытыңыз тапшы ма, әлде қызығушылығыңыз жоқ па? Сол қызығушылықтан шығар. Өзім қатты жариялап ондай жақтырпаймын. Енді болашақта үлкен ақын болып жатсаңыз, сіздің өлеңдеріңізді жариялайтын адамдар табылар, иә? Жалпы бүгінде шығармашыл жандарда қандай мәселе бар? Бүгінгі мәселесі? Бүгінгі мәселесі енді әр жерде әр түрлі ғой, мысалы. Дәл қазір менің мәселем ол менің уақытым, уақыт шектеулі, енді ол көбісінде бар шығар. Енді ол... Өйткені сіз бұйыл 11-ші сынып түлегі, ОБТ дейді тағы. Жолыңыз болсын. Рахмет, иә. Шолпан, енді болашақта сені қандай маман иесі ретінде көре аламыз? Енді... Қол бітіргелі отырсың. Иә, міндет түрде ол әдебиет, немесе мәдениет саласы олады, өйткені өзімнің бір көрінеді ғой адамның қай салаға бейім екен. Қазір оқып жүрген кезде мен енді бір жаралыстану бағыты мен үшін бір үлкен сондай мәселе, проблема десем олады. Ал өзім енді әдебиет әрине, қазақ тілі сол филология саласында көп. Өлеңіммен бірге мен деп тұрсыз ба? Енді Шолпан ақын әлемін өзге жандар түсінбейді деп жатады. Жалпы өмірге деген көзқарасыңыз сіздің ақын ретінде? Кім болсаң да, меніңше өмірді сүю керек. Қалай бар, солай қабылдай білу керек, және өмірді сүю білу керек. Өмір ол қиындығымен де, қуанышымен де тәтті, ол бәрібір әр адамға қымбат, оны тек бағалай білу керек. Керемет. Ал ақын қыздың алдағы мақсаты қандай екен? Сол жөнде бөлісе отырсаңыз. Жоспар, мақсат? Енді ең бірінші мақсат енді әрине мектепті жақсы бітіру, бірақ алдағы уақытта енді сол шығармашылық саласында көп бір сайыстарға қатысып жүлделі енді әрине ол жақсы, бірақ өзім бір өлеңдік қорымды толтырып, сондай бір жетістіктерге жетуді енді бәріміз қалаймыз ғой. Иә, иә. Шолпан, шабыт қандай жағдайда туындайды сіз үшін? Ол енді бір қатып қалған бір стереотип жоқ, енді бір кейбіреулер айтып жатады, осы түнде ұйқыдан тұрып, ала шауып бір қаламынды деп. Ондай емес, ол енді өмірдің жаңағы айтып кеткен көңіл күйіне байланысты, өмірден бір көріп қалған нәрсеңді бір жылт еткен нәрсе болады, сол соған қарап, баяғдан бері түйіп келе жатқан, осы ойландырып келе жатқан сауалға осы бір нәрседен жауап тапқан келіп, келгенде сондай бір шабыт дүние. Барлығы бір арнаға тоғысып, содан әдемі өлең шығады дейсіз ғой. Енді Шолпан, қысқа ғана бізге сұхбатқа берілген уақытта таяп қалды.
алтын уақытыңды бөліп келгеніне мында бір алғыс айтамыз. Шығармашылық табыстар тілейміз. Енді алдағы өмірде жолың болсын. Қалаған мамандығы иесі бол. Қалам ұштала берсін, рахмет. Сіздерге де көп-көп рахмет осылай шақырғандарыңызға. Енді барша көрермендерге арайлап атқан таң әрқашан өз шуағымен, өз жақсылығымен атсын дейміз. Әр бастаған ісіңізде тек сәттілік тілеймін. Ал құрметті көрермендер, келесі кезекте бізде поэзия әлемі айдары, ал бұл айдарда бізде жаңа ғана қонақта болған Шолпан Мұқан есімді ақын қызымыздың жүрегінен шыққан жыр туындыларын қабыл алыңыздар. Қайырлы таң бағдарламасының бүгінгі көрермендеріне арналған жырымды қабыл алыңыздар. Жусан иісі аңқыған сары даланы асырса бойнар, үйді көрместен күнді ұзақ. Бар ақын біткен өлең арнамай болмайтын, ауылды мүлде жырламас болар бұл қызың. Күн шапағаты аймалайтын нән үйлерін, қораз үн емес, көлік пен таңдар ататын, барлығы безіп кеткісі келе беретін тас жүрек қала. Сүйкімді неге асатым? Анау бір жерде автобусқа мен мінеймін, анау бір жерде құммен алысып ойнағам. Қаланың ессіз түндері есір менімен деп кейде мені мазалап ода қоймаған. Бесік алтын ауыл елімнің тымыстық береді әлі талай ақын мен жырлана. Сан сыршылдардың шерін сіңірген нәр қылып жайық іргесі бір өзімдікі бұл қала. Бүгінгі таңда балалар неге агрессивті болып бара жатыр? Бұл турасында психолог мамандар не айтады екен? Ендеше бізде психолог кеңес айдары, бізбен бірге болыңыздар. Бала тәрбиесіне келгенде енді негізі 2 жас пен 4 жастың ортасында балалар деген агрессивный болады. Агрессия сөзінің өзі шығу тегі негізі латын сөзінен аударғанда тиісу, қозу дегенді білдіреді, ұстама дегенді білдіреді. Жаңағыдай балалар деген біріншіден негізінен 2 жас пен 4 жас аралығын айтқанда көбінесе балалардың бұл кезде тілі әлі дұрыс шықпайды. Сондықтан олар өздерінің жаңа алғысы келген заттарын, ойыншықтарын келесі баланың қолынан көргенде осының агрессиясын олар тістеу, ұру арқылы білдіртеді. Сондықтан ата-ана деген көбінесе жаңағыдай 2 жағдайда балалар төгіліп қалғанда бірінші әрине өзінің баласына қарай болысады. Қолынан жұлып алып береді, ол негізі дұрыс емес, ол үлкен кемшілік. Сол жағдайда ата-ана бірінші жылап ойыншығын тартып алған жылап отқан балаға бару керек. Өзінің баласына емес, бірінші сұрап, неге сен, неге тиіт оған, неге тартып алды сенің қолынан деп. Содан кейін барып өзінің баласына түсіндіру керек. Балам неге тартып алдың, ол да ойнағысы келіп тұр, оны күту керек деп. Агрессия ол өтпелі кезең болғанымен, ол үшсе келе бала осы дер кезінде оған көмек қолын созып, дұрыс тәртіпке салып жаңағыдай тәрбиелеп жібермесе, ол баланың өмірін солай қалыптасып қалады. Баланың психологиясы бойынша осылай ойлау өсет ертен. Өскенде де осы қалыптан жазбайды ойлайды. Мен осылай керек нәрсемді тартып алуым керек, ұруым керек, ұрып соқсам ол маған оңай жолмен келеді деп. Ата-ананың осы жердегі бірінші қателігі сол болады. Бірінші өзінің баласына қарай көмек қолын созу, ол негізі бірінші жәбірленуші балаға қарай көмек қолын созу керек. Екінші жағдайда негізі ата-ана араласпауға да болады. Араласпауға болып, сол сәттің болып кеткенін күтіп, содан кейін барып, екі балада тынышталғаннан кейін барып, ортақ ойыншық екенін оның екеуінің бірлесіп ойнауға болатынын түсіндірсе, бала сол қалыппен ортақ бір ойыншыққа таласпай, екеуі бір-біріне кезек беру арқылы, енді былай айтқанда жаңа балабақшаларда коллективті ойнайды ғой, ол ұжымдық ойынға үйренеді бала. Қадірменді көрермендер, бүгінге өздеріңізге ұсынылған пайдалы кеңестеріміз кәделеріңізге жарады деген ойдамыз. Ендеше бүгінгі таңғы бағдарламаға берілген уақыт осымен тәмам. Я, құрметті көрермен, өміріміз бақытты сәттерге толы болсын, амандықпен жүздесейік. Әсем ән тек сіздер үшін. Жаныңа салып сенің байқамаймын, сүйемін депті сирек қайталаймын. Қасымда жүрген соң биіктігіңді де көп байқамаймын. Соқтырса да қатал күндер ызғарын, қабағыңды маған мүлде бұзбадың.
жүзікпен емес біз, жүректерімізбен біргеміз жаным. Ханшайым амау, жүрегім менен ошағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесің. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, сен кеше көр. Басымды да өзің түрге сүйреген, ешбір адам мені сендей сүймеген. Тілегім сол ғана, өмірлік біздерді бөлмесін деген. Ханшайым амау, жүрегім менен ошағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесім. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, ханшайым амау, жүрегім менен ошағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесін. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, сен кеше көр. La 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 la.